Олы женіз күні қарсаңында Қызылжарсу серіктестігінде де мерекелік жиын ұйымдастырылды. Оған отан үшін от кешкен соғыс ардагерлерінің балалары қатысты. Іс-шара барысында ән-жырдан шашу шашылды. Сондай-ақ ардагерлердің құрметіне арналып кәсіпорын маңында орналасқан Даңқ аллеясына 12 түп шыршай көшеті отырғызылды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Отец мой всю войну прошел солдатом, и для меня нет памятней даты. Тамара Кравченко был улен жолдарын жауынгер акесіне арнап жазған. 1941 жылдың шілде айында Василий Русанов соғысқа шақыртылады. Ол кезде 32 жастағы азамат Петропавлда құрылған 314 атқыштар дивизиясының қатарында. Барлаушы-бақылаушы қызметін атқарады. Василий Иосифовичтің Ленинград қаласын жау блокадасынан босатуға қосқан үлесі орасан зор. Майдангер қанды қырғын, қып-қызыл оттың ішінде 4 жыл бойы неміс басқыншыларына қарсы тұрды. По освобождению Ленинграда. Соғыс аяқталған соң әкем Ленинградты азат еткені үшін жауынгерлік еңбегі үшін медальдармен марапатталды. Өкінішке қарай ол 80-ші жылдары қайтыс болды. Бірақ қаншама жыл өтсе де әкемнің жеңісті жақында туға қосқан үлесі ешқашан ұмытылмайды. Ешкімде ешқашан ұмытылмайды. Бір өкініштісі, жылдар өткен сайын Ұлы Отан соғысы ардагерлерінің қатары сиреп барады. Қызылжарсу серіктестігіне 300-ден астам соғыс ардагері мен тыл еңбеккері бекітілген болса, бүгінде олардың басым бөлігі өмірден өткен. Кәсіпорын өкілдері Ұлы Женіс күні қарсаңында соғыс ардагерлерінің балаларын шақырып, ержүрек әкелерді бірге еске алып, рухтарына тағзым етті. Жылдағы дәстүр бойынша кәсіпорын жанынан құрылған Даңқ аллеясына ағаш отырғызды. На нашем предприятии существует... Біз үшін 9-шы мамыр ұлы мерекелердің бірі. Жыл сайын ардагерлерімізге арнап концерттік бағдарлама мен сыйлықтар дайындаймыз. Іс-шараға келе алмаған жандарды үйлеріне барып құттықтаймыз. 4 жыл ішінде мұнда 40-тан астам шырша отырғызылған екен. Бүгін жасыл желек қатары тағы толықты. Әр шырша белгілі бір ардагерге арналыпты. Кейінгі ұрпақ егілген ағаштар тамырын тереңге бойлап, саялы саябаққа айналатынына сенімді. Дана Сәлімқызы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.